Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Бүгін елдің бірқатар өңірінде найзағай ойнап, жауын жауы мүмкін. Шығыс Қазақстан, Жамбыл және Алматы облысында бұршақ жауып, дауыл соғуы ықтимал. Ал Ақмола, солтүстік Қазақстан, Павлодар өңірлерінің кей жерлерінде тұман түседі. Күндіз Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарының кей аймақтарында қатты ыстық болады. Сондықтан бұл өңірлерде өрт қаупі жоғары. Қызылорда облысында қомды дауыл тұруы мүмкін. Елде тағы 7510 адам қауіпті вирус жұқтырды, оның 1000-ға жуығы Елорда тұрғыны, ал Алматыда 1519, Қарағанды облысында 1084 жағдай тіркелген. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, қазір 505 науқастың жағдайы өте ауыр, оның 253-і өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал бүгінгі күнге дейін ауырғандардың жалпы саны 680000-ға жуықтады. Вакцинаның бірінші компонентін ел азаматтарының 5 044 000-нан астамы салдырды, екінші компонентін 4 668 157 адам салдырған. Ақтөбеде карантин тәртібін бұзғандарға 66 миллион теңге айыппұл салынды. Жыл басынан бері 593 әкімшілік хаттама толтырылды. Әсіресе қоғамдық тамақтану орындары, мейрамханалар салтанатты шара өткізуін тыяр емес. Жағажайларда жұмысын жалғастырып жатыр. 51 нысан жоспардан тыс тексеріліп, оларға бас аяғы 8 миллион теңгеден астам айыппұл жазылды. Соңғы аптада 53 дерек тіркелген. Коронавирус инфекциясының 4696 ошағы тіркеліп отыр. Оның 4202 үй ошақтары және 494-ті ұйымдастырылған ұжымдарда болып отыр. Соның ішінде медициналық ұйымдарда 36 жағдай. Үй карантинінде 8870 адам медициналық бақылауда. Жамбыл облысында инфекциялық ауруханалардың 62% коронавирус пен пневмонияға шалдыққан науқастарға толған. Қазір 2200-ден астам адам ем қабылдап жатыр. Бұл өткен жылдың осы мезгілімен салыстырғанда 2,5 есеге көп. Қазір өңірде компьютерлік томографиялар алынып, аудандарға қойыла бастады. Бұрын өңір бойынша осындай 11 аппарат болса, биыл 8 данасы сатып алынған, оның 4-і ауылдардағы емханаларға орнатылды. Тамыз айының 10 күндігінде біз осы 1300 науқасты 10 күндігінде қабылдап қойдық. Яғни бұл КТ аппараттың қазіргі таңда өте қажеттілігін көрсетіп отыр. Бұл яғни осы коронавирустық инфекцияның диагностикасында маңыздылығын және оның емінің дер кезінде алуына өте септігін көп тигізетіндігін көрсетіп отыр. 60% халық ауылдық жерде өмір сүреді. Сондықтан қазір Қордай, Мерке, Шу, Талас аудандарында қазіргі таңда компьютерлік томография аппараттары бар. Қол жетімдік әлдеқайда артты. Санын қарап отырмыз, күніне қанша компьютер томография жасалады. Былтыр мысалы шілде айларында 44-51 жаңағы тексерістер өтіп отырған. Биыл қазір мына осы аурушаның өсу кезінде бір күнде 521 компьютерлік томографиялық тексерістер өткізіліп жатыр. Елде ғана емес, әлемде де індет өршіп тұр. Австралияның жаңа оңтүстік Уэльс штатында бір тәулікте 390 адамнан қауіпті инфекция табылған. Айта кетейік, өңір орталығы Сидней осымен 4-ші апта қатаң карантинде қалып отыр. Бұл шектеу штаттағы жағдайға байланысты тағы бір айға ұзартылуы мүмкін. Ал ел астанасы Кенбаррада бір апталық локдаун жарияланды. Жергілікті бақ өкілдерінің хабарлауынша, билік өкілдері ұзақ уақыт бойы індеттің таралуын бақылауда ұстап келген, алайда Австралия да Дельта штам тіркелгелі іс насырға шапқан. Індетке қарсы тұрудың жалғыз құралы вакцина. Сондықтан әр мемлекет екпе орындарын мейлінше қолжетімді етуге тырысып, вакциналы орталықтарын құрып жатыр. Кейде тіпті адам ойына келе қоймайтын орындарда ашылған. Соның бір сыпырасын әрпесім айтып береді. Бұл бүкіл әлемге танымал кешірімді Иса Мәсіх мүсіні. Коронавирус алқымнан алған тұста дәл осы ескерткіштің етегінде Риодағы алғашқы вакциналы орталықтарының бірі ашылып, халыққа үлкен үміт сыйлаған еді. Ал індеттен үрей қашқан британдықтар көне шіркеуге барып, музыканың сүйемелдеуімен екпе салдырды. Ал
аурудың алдын алу үшін алып стадиондарда бірнен соң бірі вакциналы орталықтарына айналды. Билік өкілдері осылайша онсызда бос тұрған нысандарды ұтымды пайдаланып қалуға тырысты. Бастапқыда түбегейлі қарсы болдым. Кейін айналамдағы адамдардың вакцина алып жатқанын көріп, ойымды өзгерттім. Себебі кез келген уақытта вирусқа шалдығып қалуы мүмкін. Ал бұл Калькутта қаласындағы темір жол вокзалы. Бір қызығы, мұндағы жұрт жаһан кезу үшін емес, вакциналуға жиналған. Себебі әдеттегі пойыз вагондары енді вакциналау бекеті ретінде қолданыла бастаған. Осы жерден вакциналау орталығын аштық. Оған бір ай уақыт кетті. Мұнда негізінен темір жол қызметкерлері вакциналып жатыр, бірақ басқа тұрғындарды да қабылдауға дайынбыз. Румыния белгі әйгілі Дракула қамалында вакцина салу орталығын ашты. Саяхаттап келгендерге Pfizer-BioNTech препараты ұсынылады. Ал азаматтарды ынталандыру мақсатында вакцина алған әр адамға орта ғасырлық азаптау құралдары көрмесіне тегін билет беріледі екен. Коронавируспен күрестің жалғыз жолы вакцина екенін түсінген әлем елдері вакциналы орындарын мейлінше қол жетімді етуге тырысады. Екпе егу науқаны кейде адам ойына келмейтін жерлерде жүргізіліп жатыр. Ғибадатханалар, музейлер, стадиондар мен дәмханалар, тіпті түнгі клубтар соның бір бөлігі ғана. Қандай жер болмасын, бастысы мейлінше көп адамның қажетті вакцинамен қамтылғаны керек. Жұлдыз Атагелдиева, Ғани Мұқашұлы, Бақберген Панат, Хабар 24. Петропавл қаласының маңындағы саяжайларда игерілмей жатқан жер учаскелерін мемлекет бұрынғы иелерінен қайтарып алып, бұл ақшамен шұғылданатын басқа адамдарға беру мәселесін толық шешті. Бүгінге дейін 47 мыңға жуық саяжайдың 17 мыңында мүлде ие жоқ, қараусыз қалған ал пандемия кезінде саяжай алғысы келетіндердің саны артқан. Салаға жауапты мамандар арнайы мониторинг жүргізіп, саяжайлардың нақты есебін шығаруды бастады. Осыдан соң жер учаскесін сұрағандарға кезек бойынша бере бастайды. Былтыр иесіз тұрған 300, ал биыл тағы 700 саяжай анықталды. Осыған дейін 200-ге жуығы жекеменшікке берілді. Егер жерге иелік еткен адамның оған дейін мемлекеттен бау бақша өсіру мақсатында алған телімі болмаса, ол адам қала әкімінің атына өтініш жазады. Осы өтініш негізінде біз комиссияда әр тұрғынның өтінішін қараймыз да шешімнің қорытындысын береміз. Сол бойынша өтініш берген адамға саяжай учаскесі беріледі. Электр, су міндетті түрде болады. Өйткені саяжайларды әуелі мемлекетке қайтару кезінде су мен жарықтың болуын қадағаладық. Қостанай облысының Жітіқара қаласында тұратын Тұрсыновтар отбасы көпке үлгі. Әулеттің отағасы Тоқтарбай ақсақал ақын сазгер. Балалары түрлі салада еңбек етіп жүрсе де өнерден құралақан емес. Бірі домбыра тартып ән айтса, бірі мың бұрала би билейді. Өнерді жанына серік еткен өнегелі отбасымен әріптесім жүздесті. Тоқтарбай Тұрғанұлы мен Айжан Есенболқызының отасқандарына 60 жылға жуықтапты. Кіндіктерінен тараған 3 ұл 3 қыздан бүгінде 11 немере 4 шөбересі үйіп отыр. Бала тәрбиесіне келгенде бұл әулеттің өзіндік ұстанымы бар. Балаларға айқайлап көрген жұмыс жоқ. Тек қана көзіменен өптен қорқытқан болады. Бәрі тым тырыс. Біз тамақ алмай олар алмай. Осы уақытқа дейін шамада науқастанып қалсақ та қасымыздан шықпайды. Оламыз бар, қызымыз бар. Соларды көріп, немерелер солай. Тумысынан өнерге жақын Тоқтарбай ақсақал өмір бойы қолынан домбырасын тастаған емес. Үлкен сахналарда айтысқа түсіп өнер көрсеткен. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары Алматыда агрономдыққа оқып жүрген кезінде атақты Шәмшінің алдында күй тартқаны бар. Ұлттық оркестрдің құрамында болған. Жітіқараға оралған соң да қат-қабат шаруаның қалың ортасында жүрсе де өнерден қол үзген жоқ. Отбасылық ансамбль құрып хор жасақтады. Бұл әулеттің әр бас қосуы ән думанға айналады. Мен ата әжемді өте қатты жақсы көремін, оларды сыйлап жүреміз әрқашанда. Осы көп кісілерден көп нәрсе үйрендім. Мысалы, мен қолыма ағаш рет домбыра ұстатқан атам болатын. Күйші ақын сазгер. Бір сөзімен айтқанда Тоқтарбай Тұрғанұлы 8 қырлы 1 сырлы жан. 5 жыл бұрын жеке жыр жинағы жарық көрді. Одан кейін өлке тарихынан сыр шертетін кітабы басылып шықты. Бұдан басқа да жұрт біле бермейтін қырлары жетерлік. Бұл кісі өзі шебер, қол шебер, мынау қолдан мынау домбыра жасайды. Сол міне көрсетейін сізге, осы Тоқтарбай ағай жасаған домбыраның осы біреуі
осы мен маған сейлі берді. Табаққа салатын мынау жоқ. Лай әдемлеп бақпай ғана әдемлеп тұрады. Қыз бала қонақ күтудің ағайын туыспен араласудың жөн жосығы мен жол жоралғысын жан жақты меңгеруі қажет. Бұл әулеттің отанасы Айжан Есенболғызының өмірлік қағидасы. Ұлтымызға тән осы қасиетті ол қыздарының, келіндерінің, немерелерінің санасына сіңіріп, бойынан көруді мақсат тұтты. Үш келін түсірдім, шүкір. Білгенімізді үйретіп, ақылымызды айтып, солай өсірдік деп ойлаймыз. Бетімізге қарсы келмейді, ренжітпейді, әр уақытта сыйлап отырады, ризамыз. Тұрсыновтар биылғы мерейлі отбасы байқауының аудандық облыстық кезеңдерінде үздік деп танылды. Енді республикалық деңгейде бақтарын сынағалы отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Қазақстан қарулы күштерінің сарбаздары тамыз айының соңында өтетін әскери ойындарға дайындықты бастады. Айта кетейік, еліміз әскерилер арасындағы байқауды қабылдайтын елдердің қатарында. Басым көпшілігі Ресей, Қытай, Иран және Беларусь республикасында өтеді. Сарбаздар сынға түсетін маңызды бәсекенің бірі сұңқар аңшылығы. Онда ұшқышсыз басқарылатын ұшу аппараттары жарысады. Қазақстандық команда қазір Мәтібұлақ полигонында жаттығып жатыр. Еске салайық, елде шағала деген атау берілген барлау аппараты жасалған. Жуырда ұшу аппараты тәжірибелік сынақтан өткізіледі. Қазіргі заманғы қарулы қақтығыстарды талда ұшқышсыз авиация қарсылас талаптары белсенді қолданатын перспективасы бар қару екенін көрсетті. Сарапшылардың пікірінше ұшқышсыз ұшу аппараттары әскерлердің ұтқырлығы мен жауынгерлік мүмкіндіктерін арттырып, басшылыққа әскерлерді неғұрлым ұтымды пайдалану үшін жағдайды жан-жақты бағалауға мүмкіндік береді. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.